Германияның солтүстік Рейн-Вестфалия деп аталатын федералдық жерінің ең ірі қаласы Дортмундда робототехника бойынша әлем чемпионаты өз жұмысын бастайын деп жатыр. Бұл іс-шараға Қазақстаннан да біздің оқушылар келіп белсенді қатысуда. Ресми ашылуына мыңдаған оқушылар келген, жүздеген мемлекеттің делегат мүшелері келген. Өте қызық болады деген үміттемін. Балалар үшін алған орны маңызды емес. Балалар үшін ең маңыздысы осындай іс-шараға қатысу. Осындай іс-шараларға қатысып, осындай жарыстарға қатысып, сіздер тәжірибе жинап, сол тәжірибелеріңізді ары қарай дамытып, болашақ өмірлеріңізде қолданатын болсаңыздар, елімізге де, әлемге де көп жетістік әкеледі деген үміттемін. Осыған байланысты біздің команда мүшелеріне сәттілік және жеңіс тілеймін.